Ассалаумағалейкум, Кентау халық, қалайсыздар? Сейфуллина 92 кеп тұр қазіргі таңда. Мына жерде қасып тастаған, тұрғындардан сұрасам бір айдан асып кетті дейді. Ешқандай ограждение, еш нәрсе жоқ мына жерде. Балдардың, тұрғындардың қауіпсіздігін ойламаған мына жерде. Мына жерде балдар жүр. Аналарды ешқандай қоршау жоқ. Мына жерге ойнап жүріп балдар түсіп кетсе не болады? Кентау қаласының әкімдігі жанды ұстасып, менің артымнан әңгіме кетіп жатыр екен Кентау қаласының әкімдігінен. Менің артымнан Кентау қаласының әкімдігі әңгіме айтқанша осындай мәселелерді қадағаламай ма одан да? Жанды ұстасып не қарап отырсыздар? Сонда халықтың ақшасын дала шашып, спокойно бір ай бойы қазып жата берсін мына жерде. Мынада еш нәрсе жоқ, ограждение жоқ. Мынада мына бір не тұр? Люк па, немене белен о? Бетіндегі несін қараңыздар. Адам аяқ кіріп кетуі мүмкін, мынаған сындыруы да мүмкін. Мынада ешқандай ограждение жоқ. Адам қауіпсіздігі вообще сақталмаған мына жерде. Осыған неге қадағалап, осындай мәселелерді шешпейсіздер онда? Менің атымнан әңгіме айтқанша Кентау қаласының әкімдігі мені жамандап, біреулерге өсектеп әңгіме айтқанша Кентау қаласының әкімдігі осындай мәселелерді шешпейсіздер онда? Мынарды балдар жүр мысалға. Түрлерін түсірсемен ол да не болар? Мынараның бәрі қазылып жатыр, мынарды балдар жүр. Ешқандай ограждение жоқ мына жерде. Мынақты түсірсек, мынақты да балдар жүр ойнап, мынақтың бәрі быт-шыт болып жатыр қазір. Аяқ шалынып құлауға да болады. Қазылып тастаған мынақтың бәрі. Ешқандай жөндеу жұмыстары жүрмеген. Жолды қазғанда, бірақ ешқандай орнына келтірмеген да. Мынақтың бәрі бұғып жатыр. Қазір машинаның өмір түсіп қалмасын. Детский игровой площадка мына жер. Мынақты балдар ойнап жүр. Мынақты тастар әкімі абаттандыру Қасым-Жомарт Тоқаев таза Қазақстан деп айтқан сияқты еді негізінде президентіміз. Президентімізге қарсы жұмыс істеп жатсыздар ма сіздер? Нарадан қарасаң, бұғып жатыр мусор болып. Қандай абаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатсыздар сіздер? Мынақтың бәрі быт-шыт болып отыр. Мынақтың бәрі қасып тастаған. Мынақта балдар ойнап жүр. Адам денсаулығына, өміріне қауіпті нәрсе болып жатыр мына жерде бәрі. Кентау қаласының прокуратурасы және Кентау қалалық полиция бөлімі не қарап отырмыз? Мына қолға алмай. Мынақта жұмыс жүріп жатыр. Қасып тастаған, ешқандай қоршау жоқ. Не болды сонда? Әділетті Қазақстанымыз қайда қалды? Президентіміз атап өткендей. Әділеттік қайда қалды? Ешқандай қоршау жоқ. Қасып тастаған. Мына жерде солай қасып тастаған. Ешқандай қоршау жоқ. Мынақты балдар жүгіріп жүр, ойнап. Біреу жүгіріп кеп құлап кетсе не болды? Бас жарылады, аяқ сынады, қол сынады дегендей. Қалай жұмыс істейміз сонда? Мынақты балдар жүгіріп ойнап жүр. Мына қасып тастаған, ешқандай қоршау жоқ. Мына жерден бәрі сетпен қоршалу керек тұғын негізінде. Жұмыс барысында қасып болғасын, сетпен құлап кетпесін балдар деп, балалардың бірінші қауіпсіздігін ойлау керек тұғын бұлар. Қазір таңда ондай болып жатқан жоқ мына жерде. Қасып тастаған, жұмыс жүріп жатыр. Балалардың қауіпсіздігін ойлап жатқан ешкім жоқ мына жерде. Бүгін қалай түсінеміз жанды ұстасып? Қайда қарап отыр Кентау қаласының әкімдігі? Не істеп отыр? Менің артымнан қудалағанша
Кентау қаласының әкімі. Менің атыма арыз жазғанша осындай нәрселермен айналыспайсыздар ма? Құжатпен, нақты құжатпен. Біреудің атына арыз жазып, біреулерге жамандағанша деген Кентау қаласының әкімдігі. Осындай мәселелермен айналысу керек қой. Не масқара анау? Әкім деген қайда қарап отыр? Кеше кездесудің бәрі мысалға халықпен кездесті, мынағын бәрі бұғып жатыр, турба жатыр, арматура жатыр. Ана арада балдар ойнап жүрді. Бірақ өзінің кездесуінде олар видеоға түсірмеген, суретке түсірмеген. Анараның бәрі ойнайтын алаң. Балдар ойнап жүр. Анараның бәрі быт-шыт болып жатыр қазір. Быт-шыт шығып жатыр. Балалардың өміріне қауіпсіздік ешқандай ойланмаған ана жерде. Бұны балалардың денсаулығы ойлайтын акимат бар ма біздің өз Кентауда? Қайда қарап отырмыз? Акимат Кентау қаласының. Қазған, қайта орнына келтірілген, асфальт салынбаған. Жақта балалар ойнап жүр. Тастардың арасында дейміз, брусчаткілердің арасында балдар ойнап жүр. Турбалар жатыр, бетондар жатыр. Тасып ай қарап отырмыз әлі қайда қарап отырмыз? Мынаның бәрі быт-шыт болып отыр, яқтың бәрі. Нап тапсырма бермейсіз нелеріңізге, қол астыңыздағы қызметкерлерге. Жұмыс істей ме? Мен артынан қудалап жүре бере ме бұлар?